Жүзге бөлу қайдан шыққан? Қазақтың үш жүзге бөлінуі өте ежелгі саяси территориялық құрылым. Көне Қытай жазбаларындағы Юе, Зі, Юече тайпаларының ұлы, орта және кіші болып бөлінуі қазақ жүздерінің тарихи негізі өте ертеде қаланғанын көрсетеді. Ертеде ұлы жүзді ұйғыр, үйсін, орта жүзді Қытай, келе, ал кіші жүзді татар, алшын деп атаған. Жүзге бөлу кімде керек болған? Ішкі қажеттілік. Бұл бөлініс дала демократиясы жолмен ел басқаруды, әскери қосындарды жасақтауды және жер суды тиімді иеленуді реттеу үшін қажет болған. Сыртқы ықпал, отаршылдық. Дереккөздерде патшалық Ресей мен кеңестік империя тарихшылары қазақ халқын ұлы тарихынан, алаш идеясынан, Шыңғысхан мұрасынан ажырату үшін жүздер мен рулар арасына іріткі салып, тарихты мақсатты түрде бұрмалаған айтылады. Оларға қазақты біртұтас алаш рухынан айырып, бытыраңқы етіп ұстау саяси тұрғыдан тиімді болған. Қорыта айтқанда, жүзге бөліну ата-бабаларымыздың мемлекеттілікті сақтау үшін құрған жүйесі, ал оны бір-біріне қарсы қою мен тарихты бұрмалау отаршыл жүйенің жымысқы саясатының салдары.